Сәлеметсіздерме, құрметті тіл үйренушілер. Бүгінгі лексикалық тақырып танысу, грамматикалық тақырып дауысты дыбыстар. Сабағымызды бастамас бұрын жаңа сөзбен танысып алайық. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Сәлем, сәлеметсіңбе? Қызметкер, оқытушы, кіруге бола ма? Я, болады. Жоқ, күте тұрыңыз. Таныс болайық. Екінші тапсырма, сұхбатты тыңдаңыз. Бөлге бөлініп оқыңыз. Сәлеметсің бе, Бауыржан Арманұлы? Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Жаңа әріптеспен таныс болыңыздар. Есімі Айнұр. Айнұр, қош келдің. Таныс болайық. Менің есімім Айна. Сәлеметсің бе? Қалың қалай? Жақсы, Айнұр. Қай жоғарғы оқу орнын бітірдіңіз? Аманжолов атындағы Шығыс Қазақстан мемлекеттік университетін бітірдім. Жасыңыз нешеде, Айнұр? Мен 21 жастамын. Сіз ше? Мен 23 жастамын. Негізгі мамандығыңыз кім? Менеджермін. Айнұр, сіз қай жақтансыз? Мен Өскеменде туып өстім. Танысқаныма қуаныштымын. Мен де. Үшінші тапсырма, сөз орамдарын қайталаңыз. Танысайық, таныс болайық. Сізбен танысуға бола ма? Сенің атың кім? Сіздің атыңыз кім? Сенің аты жөнің кім? Сіздің аты жөніңіз кім? Менің атым. Менің аты жөнім. Оның аты кім? Оның аты. Танысып қойыңыз. Таныстыруға рұқсат етіңіз. Танысқаныма қуаныштымын. Дауысты дыбыстар. Қазақ тілінің дауысты дыбыстары. Дауысты дыбыстар. И, О, Ө, У, Ө, А, Э. Жуан дауысты дыбыстар. А, О, О, А, И, У. Жіңішке дауысты дыбыстар. Ә, Ү, Ө, Ә, Е, И, У. Зат есім. Заттың, құбылыстың атын білдіріп, кім, кімдер, не, нелер деген сұраққа жауап беретін сөз табы. Мысалы, кім оқытушы, кім тыңдаушы, кімдер оқытушылар, кімдер тыңдаушылар, не оқулық, не дәптер, нелер оқулықтар, нелер дәптерлер. Төртінші тапсырма, төмендегі берілген сөздерге көптік жалғауын жалғаңыз. Әріптес, оқытушы, тыңдаушы, қызметші, қызметкер, оқушы, мырза, ханым, жігіт, мұғалім, дос, қонақ. Бесінші тапсырма, көп нүктенің орнына дауысты дыбыстардың тиістісін қойып көшіріңіз. Дәптерлеріңізге жазып алыңыздар. А, ә. Сәлем. Ары қарай дәптерлеріңізге толықтырып жазып алыңыздар. Үй тапсырмасы. Бос орынды толтырыңыз. Кеш жарық. Дәптерлеріңізге жазып алыңыздар. Тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет. Сау болыңыздар.